Істеп жатыр? Айкөркем не істеп жатыр? Пиццаға не жасап жатыр? Нанын жасап жатыр, иә, пиццаның нанын. Не қостыңыз, апай, пиццаның нанына? Қант қостыңыз, сосын су, сүт, сосын тұз, дрожжи қосты, иә, сосын бір жұмыртқа қосты, иә. Айкөркем біздің пиццаның нанын жасап жатыр, мінекей. Қалай илейді десеңіздерші. Дұрыстап иле, былай, былай. Былай, былай, дұрыстап иле. Былай, былай. Мама көмектессін бе? Өзің илейсің бе? Ей, ақырын, жұлмаламай иле. Жұлмаламаңыз, апай. Дұрыстап илеңіз. Қолының бәрі не болды, құдай ау. Әкел енді, мама жасасын ары қаратай. Сен қолыңдағынды кетіріп ал. Жарай ма, балам? Айкөркем. Айкөркем пиццаның тестосын жаюға кірісті, мінекей. Әдемілеп жайыңыз, апай. Ашыңыз, апай, олай жай қоспаңыз, қоспаңыз, ашыңыз. Ашып енді оқтаумен жайыңыз, апай. Молодец, мынау кім баласы? Айкөркем, кім баласысың? Балам, кім баласы? Молодец, мамасының баласы. Сен нешедесің? 3-те. Елің кім? Тоғасың ба? Папаның аты кім? Маманың аты кім? Маманың аты кім? Айым. Сенің атың кім? Акой. Акой емес, Айкөркем деп айтсай. Дұрыстап жай, апай. Молодец, Айкөркем. Амелия, жыламаймыз. Көркешім міне пиццаны жасауға кірісті. Болды, апай, болды, жетеді. Енді майонез салыңыз. Майонез. Лақтырмаймыз, апай. Бәрін ақырын, ақырын. Асықпай сал, балам. Болды, жетеді, балам, енді қасықпен. Жаямыз бәрін, иә? Әкел. Жейді? Папа жей ма? Папаға жасап жатсың ба? Сен кім баласысың? И бағана ғана мен балам едің ғой? Папасы баласы болып кеттің ба? Папаң келгеннен кейін? Ақырын, апай, ақырын. Ауыр ма? Кім, мама көтерсін? Мә, сеп. Мә, ал қоя ғой. Мынаны қоям. Қой, мына жерге қой. Ана қоям. Мына жерге қой. О, молодец. Көркем, молодец, красавица. Тағы да жасайық па? Жарайды, келесі тағы жасаймыз, иә? Қалай болды пицца, Көркем? Былай болды ма? Қандай, қалай болды? Айкөркемнің пиццасы дайын. Ой, қызарып кеттім.